12 жасқа толған балаларға арналған. Бетіне нұр жауғыр қорқытата еді. Түркі ұлысы арасында одан даңқты, одан асқан кісі жоқ еді. Оның даңқы ешкімге жеткізбейтін еді. Өзгешелігі данышпандық атының көп шығуы, неше жыл өзінен бұрынғыны білуі, неше жыл өзінен соңғыны, келешекті айтып беруі. Оның таңғаларлық нақыл сөздері осы күнге дейін бар. Әлішер Науаи. Қорқытата түркі руханияты дүниесіндегі таң ғажайып бір құбылыс. Оның тұлғасы мен мұрасы, өнері мен өрендігі адамзатқа ортақ игілік. Қорқытата 8-9 ғасырларда Сырдария өзенінің бойында дүниеге келген. Ол туылмас бұрын далада қатты дауыл басталып, найзағай жарқылдап, жерді қараңғылық басқан. Бірақ сәби дүниеге келген соң күн сәулесі түсіп, табиғат қайтадан тынышталды. Адамдар бұл бала барлығымызды қатты қорқытты, сондықтан оның есімін қорқыт деп қояйық деп шешті. Қорқыт жас кезінен бастап, мәңгілік өмірді армандап, өліммен күресуге бел буған. Осы себепті адамдарды тастап, жалғыз өмір сүруге шешім қабылдайды. Өзінің желмая түйесіне отырып, жердің түкпір-түкпірін аралағанымен өлімнен жасыра алмайтынына көзі жеткен. Орман да, жер де, таулар да қабірден құтылу мүмкін емес екенін айтқан. Қайғыға батқан жырау шырғай ағашына алғашқы қобызды қойып алып, оған шектер тартып, аспапта ойнай бастады. Ол бұл әуенге бүкіл жанын салды. Шектердің таң ғажайып дыбыстары бүкіл әлемге тарап адамдарды баурап алды. Осылайша қорқыт өлгенімен оның есімі қобыздың шектерінде және адамдардың жүрегінде мәңгі қалды. Өміріне қатысты деректерге келетін болсақ, бұл кісі сол Сыр өзенінің төменгі ағысындағы Жанкент дейтін қала болған, бұл кезінде Оғыз мемлекетінің астанасы болған, мәдениеті гүлденген үлкен қала болғандығы мәлім. Мына судың түбі Қорқыт деп айтылуы да осыған байланысты болса керек, себебі Сырдың төменгі ағысында жайласқан деп қой Жанкент. Бұны енді кейбір деректерге қарағанда Сыр өзені өзінің ағысын өзгерткен, бүгінгі таңда сол ағысының астында қалған делінеді. 7-8 ғасырларда аты аңызға айналып сол Оғыз мен Қыпшақ арасында кең танымал болған тұлға дедік. Мұның да себептері бар. Қорқыттың өзі Оғыз тайпасынан шыққан делінеді. Оғыз тайпасынан, яғни Қарақожа дейтін тармағынан делінеді. Ал анасы болса Қыпшақтың қызы деп айтылады. Сондықтан енді ауыл аралас қой қорылас отырған туыс халық Оғыздар осы кезеңдерде. Сондықтан болса керек сол екі елге де кезінде өте беделді осындай үлкен ағыз тұлға болған делінеді. Енді Қорқыт ата жайлы айтылатын аңыздардың ең бір маңыздысы бұл кісінің кешегі мына асан қайғы сияқты біздің. Бұл жаңа желмаясына мініп сол төрткүл дүниенің төрт бұрышына сапар шеккен делінеді. Және мұндағы мақсаты ол мәңгілік өмірді іздеген делінеді. Бұған қарағанда ғалымдардың айтуынша бұл кісіні енді дала философы деп те атайды. Яғни ажалмен күресу үшін мәңгілік өмір іздеуші. Қорқыт ата айтты дейтін жырлар да кездеседі халық арасында. Бұлар енді кеше 16 ғасырға дейін сол ауыз екі жаңағы Оғыз мен Қыпшақ тайпаларының арасында кең тараған жырлар болып саналады. Ал хатқа түсуі сол 16 ғасырдан басталады. Бүгінгі таңда ғылымға белгілісі осы екі нұсқасы бар. Біреуі жаңағы Қыпшақ тілінде жазылған еді, екіншісі
Қыпшақ диалектісінде, екіншісі Оғыз диалектісінде жазылған. Мұның енді біріншісі жаңағы қазіргі Италиядағы Римде мына апостолика дейтін ескі кітаптар сақтайтын кітапхана бар, сол жерде сақтаулы қолжазба. Ал екінші қолжазбасы бұл Германиядағы Дрезден қаласында кітапханада сақтаулы. Қорқыт ата түркі халықтарына ортақ ұлы ойшыл, жырау, қобызшы. Қорқыт ата түркілердің Оғыз ұлысынан шыққан Асқан Сәуегей, бақсы, күйшілік жыршылық өнерлерінің атасы болып табылады. 12 жырдастан бар, бәрі бір неге бір тақырыптың айналасында шоғырланған. Бұлардан жаңа атап айтамыз, Бансы бүйрек туралы жыр дейді. Сосын Қазан Салор туралы жыр, тағы басқа бірнеше жырларды қамтиды. Енді композициялық құрылысы жағына келетін болса, бұл біздің жаңағы батырлық жырларымыздың сәйкес келеді, соған өте ұқсас. Біздегі жаңағы Қобыланды батыр жыры, Алпамыс батыр, Ер Тарғын жырларына өте ұқсас. Осындай ерлікті, елдікті, туған жерді қорғау сияқты осындай идеяларды көтеретін дастандар болып саналады. Осы Оғыз Қыпшақ дәуірінің ғажайып әдеби ескерткішін зерттеуге кезінде атақты ғалымдар атсалысқан. Мысалы атап айтатын болсақ, Самойлович, Вильямин Зернов дейтін кісілер, Иностранцев, Якубовский, сосын Әбубәкір Диваевті жақсы білесіздер. Фольклор, қазақ фольклорын жинауға үлкен еңбек сіңірген зерттеуші. Осы сияқты көрнекті орыс ғалымдары кезінде атсалысқан болатын. Енді Оғыздардың осы қаһармандық эпосын әдеби, тарихи және тілдік тұрғыдан кешенді түрде зерттеген белгілі кеңес дәуіріндегі ғалымдардың атап айтатын болсақ, Көреұлы деп аталады деген ғалым бар. Осы кісі көп еңбек сіңірді. Ыстамбұл университетінің профессоры Эргин Мухарем Қорқыт ата кітабының толық мәтінін латын әрпімен алғаш рет транскрипция жасап бастырып шығарады. Бұл кітапта қосымша ретінде шығарманың Дрезден және жаңағы біз жоғарыда айтқан Ватикан қолжазба нұсқаларының факсимилесі де енгізілген болатын. Енді Қазақстан ғалымдарынан Қорқыт ата кітабын зерттеу, аудару, насихаттау ісіне біздің академик Әлкей Марғұлан көп еңбек сіңірді. Сосын профессор, әдебиет зерттеуші, фольклор танушы Әуелбек Қоңыратбаев сияқты ғалымдар, сосын филология ғылымдарының кандидаты Бүркіт Ысқақов сияқты белгілі ғалымдар осы қазақ тіліне қатысы жағынан, қазақ әдебиетіне қатысы жағынан бір сүбелі ойлар айтып өздерінің еңбектерін арнаған болатын. Енді Қорқыт ата кітабы сол кездегі Оғыз Қыпшақ тайпаларының бәріне бірдей түсінікті ортақ тілде жазылды дедік жаңа жоғарыда. Енді Қорқыт хикаясы түсінікті болу үшін алдымен сол Оғыз Қыпшақ тайпаларының тарихи, олардың ескі мекен жайлары, Қорқыт ата туралы осы қазақ арасында тараған аңыздарды білмей тұрып біз ол Қорқыт ата кітабын толық түсінеміз деп айта алмаймыз. Ұлт тарихындағы кемеңгер мүбәрәк тұлға, Қорқыт мұрасы, ой қазынасы халқымыздың шығармашылық даналығын, философиялық дүниетанымын таңға жайып күйшілік қабілетін терең танытады. Қазақ музыкасы мен философиясында Қорқыт күйі, Қорқыт сарыны, Қорқыт толғауы дейтін рухани сұлулық пен ізілікке бөленген үздік дәстүрлер, сырлы мақамдар қалыптасып дамыған. Дала философиясындағы Қорқыт атаны қайраткер, ұлы ойшыл, гуманист философ ретінде жалпы әлемдік ақыл ой мәдениетіндегі ұлы тұлға ретінде білеміз. Енді Қорқыт ата сондай-ақ абыз, бақсы, күйші, жырау ретінде де біз еңбектерін жақсы білеміз. Әйгілі жырау ретінде мынау Оғыз Қыпшақ тайпаларының жырларын жырлаушы ретінде әдеби тарихи мұрасы бізге жетті. Ал енді Қобыз сарын жеткізуші ретінде күйлері, көптеген күйлері мына қазақ музыкасына бір үлкен
жалпы түркі мәдениетінің ортақ дүниесі ретінде қараймыз. Сондай-ақ ол сол сарынды жеткізуші ғана емес, сол қобыздың сарынымен адамым деген-дегенде пікірлер бар. Жалпы сондай-ақ Қорқыт Ата мынау көріп келдігімен танымал болған, яғни алда болатын оқиғаларды алдын ала болжап, соның барлығын біліп отырған деген қасиеттерін осы аңыздарда әңгімелейді. Енді Қорқыт Ата туралы аңыздар өте көп. Жалпы көбінесе осы Қорқыт Ата мен қобызды егіз ұғым ретінде қарайды. Бұл егіз ұғым ретінде қарауын осы Қорқыт Ата кітабында өте жақсы жазады. Сол Қорқыт Ата кітабында қорқыттың нақыл сөздері оқып қарасаңыз, яғни сол нақыл сөздерінің барлығында бір өмірлік мән бар. Өмір кәдімгі мынау өмір мен өлім туралы ойлары оқып қарасаңыз, жалпы адамзатқа пайдалы ақыл өсиеттер. Сол кітапта жалпы қорқыттың нақыл сөздері бір ерекше орын алады. Сол қобыздың сарынымен жаңағы адамдарды емдегенді туралы да түрлі деректер бар. Ал енді мына күйлері туралы жалпы музыка саласында 20 күйі белгілі. Жалпы қазақтың музыкасы мен философиясында Қорқыт Атаның орны бөлек. Сол 20 күйден бізге жеткені 11 күй екен. Оның ішінде мысалға Желмая деген күйі, Қорқыт деген күйі белгілі, Тарғылтана, және сондай мынау Башпай деген күйі өмірінің ақырында жазған, және басқа да күйлер туралы, сол күйлердің қалай шыққандығы туралы тарихына байланысты әр түрлі аңыздар бар. Және аңыздар әр түрлі нұсқада кездеседі. Мәселен, мысалға Тарғылтана деген күй қалай шықты. Бұл туралы түрлі аңыз бар. Бір кемпір өзінің Тарғылтанасын қуып жете алмай келе жатады. Сол кезде оның алдынан Желмаясымен желіп Қорқыт Ата шығады. Қорқыт Атаға айтады, мынау енді мен танама жете алмай келе жатырмын, осы баспақты маған қайтарып беруге көмектесші айналайын деген кезде Қорқыт осының Желмаясымен желіп отырып сол жаңағы тананы қуа жөнеледі, бірақ қанша қуса да тана жеткізбейді. Сосын ол сол қуған сайын ызаланып, осы мен саған Қорқыт деген атым құрып кетсін, қалай да жетуім керек, егер де жетпесем мен өлсем де жетем дейді. Осы сөз Тәңірінің құлағына тиеді. Сол Тәңірі бір уақытта сол тананы тасқа айналдырып жібереді. Сол тана тасқа айналып бара жатқан кезде мынадай сөз айтады: менің өзім қара едім, қара ішінде ал едім, туған жерім тазалы, мына тау болды ау ажалым дейді. Міне сөйтіп күңіреніп тұрған кезде, қиналып жатқан кезін көрген Қорқыт сол сезімнен жаңағы Тарғыл тана деген күйді туындатқан. Және бір күйі ол Башпай деген күй, бұл осы Қорқыт Атаның өмірінің аяғында жазылған, соңында жазылған. Бұл Башпай деген күйді жалпы қарындасына арнаған. Жалпы енді өлімнен қашқаны туралы аңыз көп қой. Сол өлімнен қашып мынау сырдың бетіне кілем төсеп, сол кілемнің бетінде өмір сүрем деп, мына көр тек қана судың бетінде қазылмайды деп, сол судың бетіне өмір сүрем деп кілем жайып, сол өмір сүріп жатқан кезде сол кілемнің бетіне ылғи қарындасы Ақтамақ тамаға келеді екен. Сөйтіп сол ағасына тамаға келген бір кезде бір күні сол жаңағы дорбада қайрақ жылан ілесе келген екен дейді. Енді сол өзі мынау өлімнен қашып жүріп небір күйлерді шығарып шаршаған Қорқыт сол кілемнің үстінде ұйықтап кетеді, маужырап. Сол ұйықтап кеткенде жаңағы жылан шағып алады екен, қайрақ жылан. Бұл жаңағы тамақпен ала дорбамен келген бірге ілесіп келген жылан екен. Сол кезде о бойына тарап баратқанын білгенде әзірейіл келіп сол Қорқыттан сұраған екен: ал енді сенің не арманың бар деген кезде Қорқыт айтыпты: менің өмірде екі күнәм бар. Оның бірі менің өмір бойы осы өлімнен қашқаным, ал екіншісі осы мына менің Башпайым, қарындасыма
бір байқаусызда тамаға келгенде тиіп кетті. Бұны мен өмір кешіре алмаймын. Бұл менің екінші үлкен күнәм. Деп сол бойда қолына қобызын алып, Башпай деген күйді шығарған екен. Сол енді өмірінің соңындағы күй екен деген сол аңыз бар. Және сол Башпайымды мені көмген кезде екі Башпайымды көмбеңдер деп солай астына өсиет айтып кетті. Соны расында да сол Башпайын көмбет деген сондай бір аңыздар бар. Және сол қобызы өзінің сол бейітінің үстіне қойылған екен. Біразға дейін сол бейітінің үстінен қорқыт қорқыт деген жаңағы қобыздың үні келіп тұрады екен. Қазақ музыкасында осы қорқыттың қобызының сарыны қалды. Мысалға кім деген Жанақ деген, Қазақбай, Марабай деген жыраулар осы қобыздың сарынын бізге жеткізуші жыраулар. Қорқыт керемет есі ұлыстың ұлы кеңесшісі, қария, сөз айтушы, тарихи оқиғаларды жырлап беретін жырау. Қорқыт атаның өмір сүрген кезеңі туралы ғылымда әр түрлі болжамдар қалыптасқан. Рашид әд-дин Жамих әт-тауарих атты тарихи шежіресінде Қорқыт атаны қайы тайпасын шыққан десе, Әбілғазының түрік шежіресінде оның тегі баят екендігі, оғыздардың елбегі болып 95 жасқа келіп қайтыс болғандығы туралы айтылады. Қорқыт ата түркі халықтарының ішінде феноменалдық деңгейге жеткен тұлға болып табылады. Ол туралы қазақ аңыздарында да, түркі халықтарының аңыздарында да өте көп айтылады. Бүгінгі күнде қазақ арасында мақал мәтелдерге және нақыл сөздерге айналып кеткен. Мәселен, ажал келмей адам өлмес, өлген адам тірілмес. Немесе есекке қанша жүгірсең де ат болмас деген сияқты мақал мәтелдер, нақыл сөздердің авторы негізінде сол Қорқыт атаның жазған сөздері болып табылады. Бұның барлығы Қорқыт атаның ойларының өзектілігін әлі күнге дейін жоймай келе жатқанының белгісі. Яғни бұл туралы көп аңыздарды да айтылады. Соның ішінде қазақтың арасында ең танымал кең тараған аңыздың бірі ол жаңағы Қорқыт атаның өлместің күйін кешіп, мәңгілік өмірді іздейтін бейнеде танылу. Жалпы бұл бейне Қорқыттың тек қана қазақтарда кездеспейді, немесе түркі халқында кездеспейді. Ол дүниежүзіндегі үнді халықтарында да бар. Жаңағы грек мифтеріндегі Прометейдің бейнесі де осы Қорқыт атамен бір байланысты сәйкес болып келеді. Яғни жаңағы қабір қазып жатқан адамдарды түсінде көріп, сол түстің жер шарының бірінші бетінен екінші бетіне барса да үнемі ілесіп, артынан қуалап жүргендей бір тастамай, сондай бір арпалысып тағдырмен күй кешуі осы Қорқыттың қобыздағы, яғни музыкадағы және осы өзінің өнегелі өміріндегі нағыз бейнесін ашып берді деп айтуға болады. Жалпы Қорқыт ата туралы оның өзінің айтуы бойынша бір аңыздарында жалпы осы өлместің күйін кешкен кейпі негізі тағдырымды бір алдап көрейінші деген оймен байланысты екен. Ол өзі сөйтіп жердің мына шетінен екінші шетіне, одан жердің ортасына барып, құрлықтан аман сау, аман қалатын жер таппағаннан кейін суға барып өмір сүру, осы бір тағдырымды алдап көрем деген ойдан шыққан. Бірақ бәрібір тағдырды ешкім алдай алмайтыны енді Қорқыт атаның дүниеден кеткені белгілі болып отыр. Жалпы Қорқыт ата мұрасы туралы қазақ әдебиетінде қазақ әдебиеттануында көп зерттелді. Соның ішінде көп зерттеген, соған жаны ашыған тұлғалардың бірі түрколог ғалым Мырзата Жолдасбеков. Мырзата Жолдасбеков өзінің бір мақаласында былай деп жазады: менің қарным ашайтын нәрсе Қорқыт атаның еңбектері, мұралары неге бізге орыс тілінен аударылады деп. Біз бар тілдің жаңағы Ватикан және Дрезден нұсқаларын аударған білеміз орыс тіліне, ал қазақ тіліне түп нұсқадан аударылмайды да деп орыс тілінен аударады. Яғни тәржімадан екінші тәржімаға өту деген ол негізгі ойдан алшақтап кетеді. Сол туралы мәселені көтеріп, және өзекті мәселені көтеріп, осы Қазақ ұлттық өнер университетінің осы Қорқыт ата туралы зерттеу институты бар. Сонымен бірге мәселені шешу жолында көптеген жұмыстар атқарады. Және Мырзата Жолдасбековтың басшылығымен Қорқыт ата мұрасы, Қорқыт атаның күйлері әдепкі нұсқаларымен көптеген еңбектер басылып шықты. Бұл жалпы Қорқыт ата мұрасының қазіргі таңда бұрынғы заманға қарағанда кеңінен толыққанды және жан жақты зерттелгендігінің белгісі болып табылады. Байқоңыр ғарыш айлағының 70 километр жерде Қорқыт атаға арналған мемориалды кешені орналасқан. Қорқыт ата мазарында соққан желге үн қосатын қобыз қойылған. Қорқыт ата ескерткішінің ішкі жағы мәңгілік өмір сырын іздеген Қорқыт атаның
киелі жел маясының шар тарапқа жол тартқан ізін ишаралайтын түйе табан өрнегімен безендірілген. Әрбір стелланың үшкілдене біткен төбесі күмбезге ұқсатылып, ерекше сәулеткерлік композиция шешімін тапқан. 1997 жылы ескерткішті қалпына келтіру жөндеу жұмыстары жүргізілді. Амфитеатр, қонақ үй, тағы да басқа нысандардан тұратын тұтас архитектуралық ансамбль жасалып, мемориалдық кешенге айналды. 2000 жылы кешен жанынан мұражай ашылды. Оның қорында 700-ге жуық экспонат сақталуда. Мұражай экспозициясында Қорқыт Ата өмір сүрген дәуірдің тарихы мен мәдениеті жайлы мәліметтер беретін материалдар қамтылған. Бұл ескерткіш кешен күллі түркі халықтарына ортақ қасиетті зиярат орындарының бірі болып саналады.